қазақстандықтардың банк алдындағы берешегі артып барады бұл көрсеткіш жыл басынан бері 2 триллион теңгеге көбейген ұлттық банктің дерегінше қазір жұрттың тұтынушылық несие көлемі 12 триллион 600 миллиард теңге жыл басында ол 10 триллион 300 миллиард еді яғни 9 айда 22 артып отыр Қарзыға көп жүгінетіндер алматылықтар екен кейін астана мен шымкент тұрғындары